Нью-Йорктың қалалық кеңесі қоғамдық орындарда электронды темекі шегуге тыйым салатын заң жобасы мақұлдады. Бұл ереже тек дәмханалар мен кеңселерге ғана емес, сонымен қатар қалалық саябақтар мен жағажайларға да қатысты. Алдағы күндері заң жобасына шаһардың мэрі Майкл Блумберг қол қойғасын, 4 айдан кейін бұл өз күшіне енбек. Қазіргі таңда қоғамдық орындарда электронды шылым шегуге ақыштың 3 штатында тыйым салынған. Мамандардың айтуынша, темекінің электронды баламасы кәдімгі шылымнан әлдеқайда қауіпті. Айта кетейік, қазанда Нью-Йорктың қалалық кеңесі 21-ге толмаған азаматтарға темекі сатуға тыйым салатын заң жобасын мақұлдаған болатын. Ол заң бірнеше айдан кейін күшіне енуі тиіс.